Үш рет шығасың сен, галстук байлап ал. Ал, құрметті ағайындар, Айданаға қол соғамыз. Кеттік, жібер. Поддержка. Қошемет қайда? Қошемет қайда? Қошемет қайда? Қошемет қайда? Әне, әне. О! Шапалақ қайда? Айқай шу қайда? Айдана, болды. Кім, Айдана, жүректі ауыртпашы. Жүректі ауыртпашы. Ал, Тұрарбек, осындай әдемі қызды көресің да? Ей, кішік-кішік. Жүгіріп келесің да? Вау! Мына қыздың әдемісін ай! Деп не істеп жібересің? Кел, Тұрарбек, жүгір. Ей, құсын, ей, ей. Құрысын. Айдана, магазинде нан бар ма деп кетсің ғой сен қорққан ғой. Дұрыстап сезіммен жүгір, Тұрарбек, сезіммен. Ей! Ей! Рахмет. Түрі қорқынышты кәдімгі. Оу, мына қыздың... Ей, дауысыңа не болған кім? Дұрыстап айт. Оу, мына қыздың әдемісін ай! Рахмет. Ал, Тұрарбек, балақты қайыр. Индийский махаббат қой, балақты қайыр. Күшті. Мә, ағнаски киіп алыпты қандай. Молодец. Ал, Тұрарбек, қазір оң қолыңды оң жаққа көтересің, сол қолыңды сол жаққа көтересің, сосын екі қолыңды екі жаққа көтересің. Сіздер орнынан тұрып қол соғасыздар. Кеттік, оң қолдан баста. Аспа. Поддержка қайда? Ой, молодцы! Сол қол. Айқай шу қайда? Енді екі жаққа. Шапалақ қайда? Қошемет қайда? Ал, Айдана. Кетті, кетті, кетті. О! Охо! Қол соғып жіберейік. Қошемет қайда? Ау! हलवा वाला छेल छबीला माखा रसिया रंग रंगीला ये आए तो जलवा क्या। Рахмет. Жоқ, біздің Тұрарбекті айтамын да, көзін жұмып алып, әлі қара жорға билеп жүр ғой. Деп. Рахмет. Индийский махаббатқа бір қол соғып қойыңыздар, сөз жоқ. Молодец. Рахмет. Ал, екеуіңіз келдіңіздер. Ойбай, ай, күшті, күшті, күшті. Рахмет. Сен кім болып келесің? Группалас. Кімнің группаласы? Гүлназым. Бәсе, аумайды кәдімгідей группаласы екен. Күшті. Қандай не мамандық? Хтов, хтов. Не стоп? Химические технологии, органические вещества. Ұзын тамақ па деген сияқты болды ғой кәдімгідей, күшті екен. Сонда не маман болып шығасыңдар? Инженер-технолог. Ай, молодец. Сіз? Класстасы. Бас айналып қалған қазір. Есімің кім? Мөлдір. Мөлдір. Біздің Ади Айдана Хаддуба дейтін музыкаға билесе, сенгі қазақтың музыкасы жүреді. Гәкку, гәгәгәй деген. Сіздерден бір көмек болсын. Жаңбыр жауды деген кезде қол жоқ жібереді, қол соғасыздар. Найзағай ойнат деген кезде айқайлап жіберіңіздер. Мөлдір, екі қолыңды екі жаққа көтер. Бар сол ма? Ойбай, ей, қиын ба? Бүйтіп, бүйтіп төлегенді іздейсің ғой. Ал, шынайы болайық. Кеттік, 1, 2, 3, 4, 5. Міне, жаңбыр жауды, бір жауды, бір. Найзағай ойнады, ойнады. Жаңбыр қаттырақ жауды. Найзағай ойнады. Мөлдір, төлегенді ізде, төлегенді ізде. Төлеген. Мөлдір, мына жақтан іздеші. Рахмет. Жоқ, Мөлдір, сен сиыр қарап жүрсің ба, не істеп жүрсің? Мөлдір, сен кәдімгі сен. Кеттік ал, Төлеген атқа мінді деген кезде секіріп атқа мінуің керек. Кеттік ал, Төлеген атқа мінді. Рахмет. Сен неге мініп атсың, кім? Түс. Секіріп түс аттан. Түс аттан. Түс аттан секіріп түс. Түссеші аттан енді. Кеттік ал, секіріп мін, кеттік. Төлеген атқа мінді. Ал жібер, группалас. Айқай шу қайда? Рахмет. Енді аттан түсшеші, айналайын, сен қыздың қасына келіп түссең. Рахмет. Так, мына жерге келесің де, кел. Мөлдірге сөз саласың. Айналайын Жібекжан, сен маған ұнап қалдың. Сенің сұлулығыңа тәнтімін деп. Қыз келіссе ауылға алып кетесің, келіспесе осында қалады. Анай... Нағыл дейді? Анел дейді? Сенің атың Мөлдір ғой да? Мынаның аты Мөлдір, мынау Анел дейді. Анел деген қыз бар ма мына жерде? Айналайын Жібекжан, мен сені ұнатам. Менімен барасың ба бірге? Есімің кім еді? Жақсыбек. Жоқ, мына Жақсыбектің айтуына қарасам, Жібек, сен қарызды қайтар, сен маған қарызсың, қарызды бер деп. Жоқ, өлең жорын арна кішкене сезіммен айтшы, күшті. Жақсыбек. Айналайын Жібекжан, мен сені ұнатам. Менімен бірге барасың ба? Жоқ, ана, кім, Жақсыбек бүйтіп айтшы, ана, оқу орнын айтшы. Мен тық-тық-тық деген оқу орнынан келдім деші. Осың ғой күшті. Жоқ, ана Жібек қой сонда келіп, оған қайдан келгеніңді айтасың ғой. Ана, оқу орнын айтшы. Мен химиялық, технологиялық, органикалық заттардың сол оқу орнынан келдім. Рахмет. Ал, сол жерден міне ауырмай, сыртақпай қасқа. Жоқ, ана оқу орнына түссең деймін. Атын өзін оқығанша миың ашып кетеді ғой кәдімгідей. Рахмет. Ал, Жібекжан, сен келісесің ба? Ойланам. Ойланам дейді. Жақсыбек, келісетін үшін бар ғой, бір сөз бар. Соны айтсаң, бұл келіседі. Айтайын ба? Манағы оқу орнын бір айтшы, айтып болды. Шын айт, нағыз айтшы. Химические технологии органических веществ. Содан келген жігіт мынау. Келісесің ба? Келісем. Келісем дейді. Рахмет. Кел. Атыңның артын бер. Ал, мінгізіп ал. Мөлдір. Артынан ұста. Ал, жібер. Айға шуғайда. Рахмет. Жоқ, құрметті ағайындар, мен Жақсыбектің атына риза болдым. Жақсыбектің атының алды былай шабады ғой, ә? Ат жағын қарасам, деп кетіп барды кәдімгідей. Рахмет. Ал енді құрметті ағайындар, Гүлназ, Аманжан, главный сыйлық сіздерге құпия болсын деп едім. Міне 57 мың теңгеге алдық осы сыйлықты. Так, халықтың дауысы, осыны кімге берейік? Индийский махаббатқа қолдау қошеметтеріңіз қандай? Және де группалас кластас. Рахмет. Жақсыбек, сен бірінші орын алдың. Бір өтінішім бар саған. Рахмет, Жақсыбек. Бүткіл ағайын тума үшін, Гүлназ үшін, Аманжан үшін оқу орнын бір айтшы. Химические технологии органических веществ. Болды ма? Ризасыңдар ма? Тағы тыңдайсың ба, Гүлназ? Так, сонымен Айдана кел. Мөлдір кел. Қайсысың тұрмысқа шықтыңдар, қайсысың бойдақсыңдар? Тұрмысқа шықтым. Ойбай, мына приз алайын деп кәдімгідей бар ма? Мен деп. Олай болса, қазақтың Айдана келін екен. Ол келінге қазіргі кезде осындай сыйлықты беру керек. Дұрыс қой да? Дұрыс па? Келінге осыны береміз. Осылай. Рахмет. Жолдасыңыз осында ма? Мында кел. Бәсе, мынау деген кім құдалар, ағайындар, өзінің әйелі болғасын ойына келген жасап жүр. Бәсе, мен ойлаймын, неге шалқайтады деймін? Неге шалқайта береді? Неге бүйтіп шалқайта береді деймін? Еще Айданаға қараймын, она деген шалқая береді кәдімгідей бүйтіп. Бүйте береді кәдімгі. Сен ана күйеу екенсің ғой? Иә, иә. Ойбай, ойбай. Сен ана үйде құшақтай алмай жүрген сияқтысың ғой кәдімгідей. Молодец, молодец. Мал осы жерге тұр. Так, Мен мына призді, Мөлдір, сіз бойдақсыз ба? Жігітіңіз былай? Жоқ. Ойбай. Кәмшат, сенен кешірім сұрайын. Ойнап айтамын, Кәмшат. Кәмшат, кешір. Кәміш. Ол сондай Кәміш, ренжіме, ол істей береді ана жерде. Рахмет. Жақсыбек, мен үшін оқу орнын бір айтшы. Айтам, айтам. Химические технологии органических веществ. Міне, рахмет. Мен не үшін қайта-қайта айтқызып жатырмын? Балдарыңызды соған түсіріңіздер. Соған түсіретін болсаңыздар, міне осындай тәрбиелі Жақсыбектей бала, осындай тәрбиелі Гүлназдай қыз оқыған жер. Бір қол соғып қойыңыздар, міне. Қолдауларыңыз. Мен Жақсыбек бауырыма, той иесі Кенжебек әкеммен Айнұр анамның атынан осындай жылы көрпе. Айдананың күйеуі. Кел. Ойналайын, молодец. Өзі тығыншықтай болып күшті кәдімгідей, молодец. Мен Тұрарбек, өйткені ол менің досым, мынау саған. Сосын 2 телефон алған екен. Осы 2 телефонды кімге береміз? Құдаша мен құда балаға дейді. Так, ал, кімге берейік? Тұрарбекке береміз да? Тұрарбек. Және де рахмет. Жақсыбекке бермес бұрын. Химические технологии органических веществ. Рахмет. Бүгінгі тойды өте керемет көтерген Жақсыбек пен Мөлдірге, Тұрарбек пен Айданаға бір қатыра қол соғыңыздар, ағайын. Шапалақ қайда? Қошемет қайда? Енді ештеңе бермеймін мен енді. Рахмет. Жақсыбек. Жақсыбек. Айдана мен Мөлдірге той иесінің атынан